Елімізде төтенше жағдай кезінде тынымсыз еңбек еткендер марапатталды. Белсенді жандарға халық алғысы медалі берілді. Президент сын сағаты туғанда сынаптай сырғып кетпей, табылжымай еңбек еткендерді мақтан тұтты. Алысқа бөлінгендердің арасында біздің әріптестеріміз де бар. Дүние дүрлігіп, әлем әбігерге түсті. Қаншама тағдыр тажал тырнағына ілінді. Қауіпті кесел әлі де бейғам жүргендерге құрық салып жатыр. Бұқара шетінен бүк түсуде. Безбеннің екі басы теңселе бастады, бірі экономиканы құтқару керек десе, енді бірі адам өміріне араша түсуді құп санады. Сөйтіп билік ел жұрттың амандығы бәрінен қымбат деген тоқтамға келді. Мемлекет тарапынан теңдессіз шаралар қабылданды. Коронавируспен күресу үшін бюджеттен қомақты қаражат бөлінді. Тұрмысы төмен отбасыларға азық-түлік таратылды. Шағын және орта бизнес өкілдеріне бір қатар жеңілдік жасалды. Елбасының бастамасымен құрылған біргеміз қорынан да көлемді қаржы бөлініп, мұқтаж жандарға нақты көмек беріліп жатыр. Бұл жұмысты Нұр Отан партиясы белсенді түрде жүзеге асыруда. Қазір ел қиын сәтті бастан кешіп жатыр. Індеттің індеп кетпеу үшін қолдан келгеннің барлығын жасап едік. Бірақ ырыққа көнбет. Елде қайтыс болғандардың саны 100-ден асып кетті. Мемлекет басшысы қара жамылған отбасыларға қайғыра көңіл айтты. Бұл аса жұқпалы дерт азаматтарымыздың денсаулығы мен өміріне қауіп төндіріп, халықтың әл-ауқатына нұқсан келтіруде. Ең алдымен осы кеселден қайтыс болған адамдардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Сондай-ақ вирус жұқтырғандардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін. Осындай күрделі кезеңде барша жұрт жауапкершілік танытудың қаншалықты маңызды екенін түсінді деп ойлаймын. Індет жұқтырып алғандар тезірек аяққа тұрып кетсін. Көптің тілеуі осы. Бұл кесел кескілесіп жүргендерді жақын етті, қазір араздың тату болатын шағы. Сын тезіне табандап тұра білгендер ғана шыдасып береді. Аурумен арпалыста ақ қалаттылар алдыңғы шепте жүр. Мемлекет басшысы соларды мақтан етті. Врачи, медсестры, санитары, работники скорой медицинской помощи. Дәрігерлер, медбикелер, санитарлар, жедел жәрдем қызметкерлері. Қазір осы адамдарға ауыр жүк артылып отыр. Олар қаймыққан жоқ, кеселге қарсы тұра білді. Осы күні ауруханаларда қорғаныс костюмдері, дәрі-дәрмек, науқастарға арналған орынның тапшы екенін білем. Сондықтан үкіметке нақты тапсырма бердім. Жақын күндері бұл мәселе шешімін табады. Құрал жоқ екен деп, дәрігерлер қол қусырып отырған жоқ. Олар алдына келген әрбір адамның өмірін сақтап қалуға тырысып ақ жатыр. Кейбір ауруханада тіпті орын жоқ. Соның кесірінен науқастарды қабылдамай жатқан жайттар кейінгі кезде тіркеле бастады. Қайсы біріне көмектесемін деп, жанталасып жүргенде, дәрігерлердің өзі осы індетті жұқтырып алып, төсекке таңылып жатыр. Особенность этого коронавируса является то, что он... Бұл вирус жасталғамайды, жасты да кәріні де жалмап жатыр. Бүгін ғана ауыр халде жатқан әріптесімізді өкпені жасанды желдету аппаратына қостық. Мұндай сұмдықты бұрын соңды көргенім жоқ. Бұл індет ешкім даямайды. Түйнектей ғана вирус тату тұрғандарды жыраққа жіберген кездерде кездеседі. Отбасын айлап көрмегендері бар. Баласы зар еңіреп күнде жылайды, әкесін іздейді, анасын жоқтайды. Мұндайда бала көңілін жұбататын сөз таппай әбден қиналасың. Этот период оказался нелегким испытанием. Бұл кесел әрбір отбасын қиын жағдайда қалдырды. Менің әйелім қалалық ауруханада жұмыс істейді. Індет тарағалы үй көрмеді. Менде күндіз-түні блокбекеттерде тәртіп күзетіп жүрдім. Үйдегі қызым бізді іздеп күнде жылайды. Анасын қатты сағынады. Бала жанарын жәутеңдетіп қойған бұл вирус әлі ортамызда. Сондықтан қауіп сейілмейінше әлгі адамдардың үйіне орала қоюы екі талай. Өзгелері осыны ұғынса екен. Ауыр сынаққа тәртіп сақшылары төзіп келеді, жауынгерлер жұмылды, волонтерлар да қал қадірінше көмектесіп жатыр. Әскери қызметкерлер, еріктілер, мемлекеттік қызметшілер, қайырымдылық ұйымдарының өкілдері, журналистер және басқа да белсенді азаматтарымыз зор құрметке лайық. Сіздердің арқаларыңызда коронавируспен күрестің күрделі кезеңдерін еңсеріп келеміз. Баршаңызды
бейбіт күннің батырлары деуге болады. Біз өздеріңізді мақтан тұтамыз. Қажырлы еңбектеріңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Тынымсыз еңбек еткендердің арасында менің әріптесім де бар. Марк Брюшко таң алагеуімнен қас қарайғанша ақпарат таратты, талған жоқ ел естімей қалмасын деп жанталасты. Сол әріптесіміз бүгін көптің алдында сөз сөйледі. Так вот, и я во время действия режима ЧП. Төтенше жағдай кезінде үйінде қамалып отырған адамдардың қалада не болып жатқанын білсін деп күн сайын оқиға орнынан тікелей эфирде ақпарат таратуға тырыстым. 2 айдан аса уақытта 115 рет тікелей эфирге қосылған екенмін. Тілшінің тынымсыз тірлігі президентке де аян. Мемлекет басшысы әріптесім әзірлеген материалды көретінін жасырмады. Ваше выступление, я знаю вас по очень качественным репортажам. Марк, сіз дайындаған біраз материалды көрдім. Коронавирусқа қарсы мемлекеттің қандай саясат жүргізіп жатқанын анық көрсете білдіңіз. Сол үшін сізге алғыс айтқым келеді. Аянбай еңбек еткендер құралғыспен шектелмеді. Белсенді жандарға осындай медаль берді, әріптесім маған сонысын қуана көрсеткенді. Биыл алғаш рет тағайындалып отыр. Онлайн түрде өткен «Біз біргеміз» форумында әр өңірдің белсендісі тап осындай марапатқа кенеліп жатқанын көрдік. Олардың арасында медицинада, құқық қорғау органдарында, әскери салада, бұқаралық ақпарат құралдарында қызмет қылып жүргендер бар. Волонтерлар да халық алғысына бөленіп отыр. Елім деп емірінген жандарға елдің берген батасы осы болса керек. Осы індеттен құтылған соң ел ордамызда азаматтарымыздың ерлігіне арналған ескертіш қоюымыз керек. Барша Қазақстан азаматтарына амандық, игілік тілеймін. Біз міндетті түрде жеңеміз. Себебі біз біргеміз. Індет ел ішіне тарап кетті. Қолдан сабын ұқсап сусыды уысымыздан шығарып алдық. Бірақ бұл тықыр таянды дегенді білдірмесе керек. Қауіпті кесел алқымнан алғанда да жұмыла жүріп жеңе білдік емес пе? Қазір де тегеуірін таныта аламыз. Әр адам сақ жүрсе, сағымызды ешкім сындыра қоймайды. Сақтыққа селқос қарамаймыз деп серт еткендер Дастан Сейілханұлы, Асхат Қарағойшиев, Ернар Нысанбай, хабар 24.